Мусульманлар Аллах йолунда жеми курулушына бір вақыт ос параларыны, күчлеріні ажим айып, юксек минарелер тіклейділер. Жемінің диварларыны, сачақларыны көзел веренклі орнеклернен безетті еділер. Мусульманлар дүниясында жемелеріні Аллахның эвы кыбыса ялыр. Куранда ісе Аллахның разылығынен құрылған биналарда, оның ады аныла, деп бұйырыла. Пейгамберіміздің хадисінде ісе Аллахның ризасы үчін кім жеме құрса, Аллах шуын санға жәннете эв құрар, деп айтылған. Керчектен де, бізім халқымыз да ана топрағына авдет олған сон, жемелер құры башлады. Бөле етіп, Құрман районында ерлешкен бұйык онлар қасабасында яшаған жематымыз мұны бөле гүзел веқынтавлы керим жемесіні тікледі. Әр күн, әр бір Аллан күнінде біз ем абдес, ем намаз, беш вақыт намаз қыламыз. Емде жума күні Құран-ы Керімде Аллаху Тааля бұйыра. Астағзу билля, изану дили салатим яумил джума, фасхау иля зикрилля, садықалау лазым. Яни джума күні изаны ешіткеніңіз заман, джумаға джамиге чапыңыз дей, ажеле етіңіз. Оншын бір джемат оларақ, топлылық оларақ біз бұ мүбарек джамимізде джумаларымызды кечереміз. Кен ве Кулан чүллер ортасында ерлешкен Курман районындакы бұйык онлар қасабасында семейдешлеріміздің сайысы ғайет чоқтыр. Білгеніміз кыбы, халқымыз бір топнен ана йортына қайтмаға башлағанынен, Қырым топрағында жемелерінің сайысы да чоқлашы башлады. Мына енді 28 йылдан берлі, яни 1994 сенесінден бұйык онларда, яни Шымды Октябрьский айдыны ташыған қасабада керим жамисы ос қапыларыны диндашларымыз үчін ача. 28 йыл эвелсі құрылған бина йыл-йылдан эп гүзеллеше. Қасаба сакинлері ісе ос жамисыны абаданлаштырып, сық-сық темізлік япа туралар. Юқыншылық асталықтан эвел жамиге чоқ адам келеді. Балалар араб ұрфатында язмақны ве Құран-ы Керим китабыны оқымасыны огренеділер. Емде юқыншылық асталықтан эвел бізім жамимізде Құран дерслері да берілейді, тежвиднен алақалы, әмде араб арифлеріне де оғретейдік, әм бала чықлар қатынайды, әмде бая яшында бізім ағаларымыз, әмделеріміз келейді. Аллах хамды сеналар олсын, Құран-ы Керімна Аллах китабына оқыма оғренген инсанлар чоқ олды. Әбетті, әпіміз шуайдың күнлеріні көрмек ұмут етеміз. Жематымыз нен берабер мұқаддес Рамазан айында гүзел-гүзел ифтарлар япып, оразаларымызны тұтып, бізім дини байрамларымызны кечірмек әпіміз арзу етеміз.